Еуроодақ елдері жұмыссыздықпен күресті күшейтпек. Аймақтағы кәсіпсіз жүрген жастарды қолдауға 8 миллиард евро қаржы бөлінді. Бұл туралы Брюссельде өтіп жатқан Еуроодақ басшыларының саммитінде одақтың президенті Херман ван Ромпей мәлімдеді. Қазір бізбен сол саммиттен байланысқа тілшіміз Нұрсұлу Қасым шықты. Нұрсұлу, саммит қалай болып жатыр? Әдеттегідей емес, Ламбриан, бұл жолғы саммит шынында да қызықты өтіп жатыр. Күн тәртібіне де Еуроодақтың ішкі мәселелері шығарылған. Оның ең бастысы жұмыссыздық, өйткені бүгінгі күні осы аймақта 26 миллион адам жұмыссыз жүр. Оның 5,6 миллионы 18 бен 25 жас аралығындағы жастар. Еуропаның болашағына алаңдаған одаққа мүше мемлекеттердің басшылары бүгін сол жұмыссыздықпен күреске 8 миллиард евро қаржы бөлуге уағдаласты. Яғни Еуроодақтың басшысы Херман ван Ромпейдің осыған қатысты мәлімдемесін қазір назарларыңызға ұсынамын. Жастарға кепілдік жүйесі деп аталатын бағдарлама бойынша бөлінген 8 миллиард евро негізінен 25 жасқа дейінгі жастарды оқуын бітіргеннен кейін немесе жұмыстан қысқарғаннан кейін 4 ай ішінде қайта жұмысқа орналастыруға бағытталады. Бұл қаржы алдымен жұмыстық деңгейі бүгінде 25%-дан асатын елдердің жастарын қолдауға жұмсалады. Тәуелсіз сарапшылар бұл қаржы Еуропадағы жұмыссыздықпен күресуге тым аз, тіпті теңіздегі тамшыдай деген пікір білдірді. Еуроодақ басшылары болса, осыған да риза болыңдар деген сыңай танытып отыр. Өйткені осы жастарды жұмыс қалған шағын және орта кәсіпкерлерге, кәсіпорындарға Еуропалық инвестициялық банк жеңілдетілген несие беретін болады. Бұл туралы жаңа жиын барысында Еурокомиссия төрағасы Жозе Мануэль Барозу мәлімдеді. Еуро аймақтағы шағын және орта кәсіпорындарға осы уақытқа дейін несие қолжетімді болмады. Енді бұдан былай оларға Еуропалық тұрақтандыру қоры кепілдігінің арқасында алдағы 3 жылда банк 60 миллиард евро несие бөледі. Саммит барысында қабылданған шешімдер осы Еуропадағы жағдайды тұрақтандыруға септігін тигізеді деген сенімде одақ басшылары. Жалпы осы екі күнге созылған саммиттің ең басты жаңалығы Хорватия бүгіннен бастап Еуроодақтың 28-ші мүшесі болып қабылданды. Келесі жылы бұл тізімге Сербия қосылуы мүмкін. Ламбриан, мендегі жаңалық осы. Рахмет, бізбен байланысқа шыққан Бельгиядан Нұрсұлу Қасым болатын.